Ордабасы ауданының экономикалық өзегі ауыл шаруашылығы. Мұнда соңғы жылдары егістік жерлерді тиімді пайдалану бағытында бір алқаптан екі рет өнім алу жобасы қолға алынып келеді. Сондай-ақ қуаңшылық қаһарына мініп тұрған шақта жаңбырлатып суару әдісі де пайдасын көрсетуде. Жеңіс, Қарақұм, Бөген ауыл округтерінің басшылары осы негізде ауыл шаруашылығындағы атқарылған істерін баяндады. Егістік жерлерді тиімді пайдалану мақсатында екі өнім алу жобасының нәтижесін Қарақұм ауыл округі көруде. Күнкөрістің негізгі көзі ауыл шаруашылығына бағытталған. Елді мекенде 3211 гектар шаруашылық жер болса, оның 2134 гектары суармалы жердің үлесінде. Қарақұм ауыл округі бір ғана елді мекеннен тұрады. Қарақұм елді мекені. Қарақұм елді мекенінде 600 отбасы, 3700 халық тұрады. Қарақұм елді мекені тек қана ауыл шаруашылық мақсатындағы жерлермен айналысады. Біз бүгінгі таңда біздің ауылда бүгінгі таңға 2134 гектар суармалы жеріміз, 1077 гектар жайылым жеріміз бар. Ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлер биыл мақта, көкөніс, бау-бақша егіп, өзінің өнімдерін бүгінгі таңға өткізіп, өз пайдасын табуда. Биылғы жылға одан бөлек инфрақұрылым бойынша Қарақ ауыл округімізде ұзындығы 1-2 шақырым құрайтын Тоқтар Әубәкір көшесі асфальттанды. Одан қала берді ауылымызға кіреберіс Стаев Калки көшесі құны 100 миллион теңге болатын абаттандыру жұмысы қазіргі таңда жүргізілуде. Әубәкір көшесі ол аудандық бюджеттен 32 миллион құрайды. Кейінгі көшеміз 100 миллион құрайтын ол облыстық бюджеттен құрап отыр. Құрғақшылық қысып, суармалы жерлерді суаруда қиындық болғанымен шаруа қожалықтары өз жерлерінен құдық қазып, тамшылатып суару әдісіне көшіпті. Жалпы біздің ауыл округімізде 340 шаруа қожалығы бар. Одан бөлек 20 заң тұлғамыз бар. Бұл аталған заң тұлғамыздың барлығы жермен айналысады, яғни егінге егіншілікпен айналысады. Биылғы таңда жаңа айтып өттім, тамшылатып суару әдісі бойынша пайдаланған кәсіпкерлеріміз, шаруа қожалықтарымыз, яғни дарбыз егіп, гектарына 45 гектардан 45 тоннадан өнім алып, алғашқы кезде бағасы 100 теңгеге ілініп, аса жоғарғы пайдаға келініп отыр. Кейінгі шаруаларымыз бағасы күрт төмендеуіне байланысты, алдыңғы шаруалар сияқты пайда асыра алмады. Өнімділік жақсы. Дегенмен де біз ауыл шаруашылығы саласында суармалы жерлердің биыл қуаңшылыққа байланысты су шамалы жетіспеушілік байқалды. Соның салдарынан ауылдың тұрғындары, жеке шаруа қожалықтары өз жерлерінің тиімді пайдалану мақсатында өз жерлерінен құдық қазып, тамшылатып суару әдісіне көшуде. Осы әдістің ауылымызда бір емес 3-4 шаруа қожалық өзінің жерлерін тиімді пайдалану мақсатында тамшылатып суару әдісін қолданып, өз пайдасын екі еселеге жетуіне байланысты өзінің тапқан табыстарын ауыл тұрғындарына түсіндіру жұмыстары арқасында басқа да шаруа қожалықтың төрағалары өзінің жерлерін осы суды тиімді пайдалану мақсаты үшін жұмыс жасауда. Бүгінгі таңда шаруа қожалықтар уже өз жерлерін құдық қазып, ары қарай да өзінің жерлерін дамытуға күш атсалысуда. Біздің ауылда 1077 гектар жайылымдық жер аз болуына байланысты мал саны көбейтіп өте тиімсіз болып тұр. Сол себепті бүгінгі таңда біздің ауыл округінің тұрғындары шағын мал бордақылау алаңдарын көбейтуде, яғни 10 бастық, 15 бастық. Қазір бүгінгі таңда біздің ауылда 10-15 бастық мал бордақылау алаңдары жылдан жылға есейіп келеді. Осы мал бордақылау алаңдарын өздерінің еккен өнімдерін сыртқа сатпай-ақ, жем шөбін өзіне шығарып, ары қарай сатып алған малдарын бордақылау алаңдарын өткізуге, бордақылау малдарын етке өткізуге байланысты өз шаруаны ары қарай дамытуда. Жеңіс ауылында егістік жерлерді игеріп, суаруда жаңа технологияның мүмкіндіктерін көріп отырмыз, дейді әкім. Бұдан өзге жеңістегі жемісті істің бірі ретінде ауыл округінен жаңа мәдениет үйінің бой көтергендігін айтамыз. Жеңіс ауыл округінде 13553 гектар жер бар. Оның ішіндегі 9100 гектар жер ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлер. Оның ішінде жаңағы суармалы жеріміз 3728 гектар жер, 5364 гектар жеріміз жайылымды жерлер. 3728 гектар жерге, суармалы жерге 2021 жылы 2000-ға жуық, 2050 гектар жерге жоңышқа егілді, 720 гектар жерге жүгері, 530 гектар жерге мақта дақылдары егілген. Алайда Жеңіс ауылы округінен Арыс-Түркістан каналынан бастау алатын бізде 5 арық бар. Оның үшеуі коммуналдық меншікте, екеуі Қазбатқозының меншігінде. 2020 жылдың аяғында Ербесте-6 каналына толықтай 7-8 километр, соның толықтай күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілу салдарынан бізде 2021 жылы 630 гектар жер мақталық, жоңышқалық бірінші су, мүлдем су ішпеді.
сонымен қатар 25-30 гектар жер мақталық су ішемай қалды. Сонымен қатар 150 гектарға жуық жүгері су ішемай қалды. Жаңағы су ішемаған жүгерілерді біз мына ауданда Бадам ауылы округінде орналасқан Бөрте Милка жауапкері шектеулі серіктестігіне сүрлем жүгеріге 164 гектардай сүрлем жүгеріге берілді. Алдағы уақытта басқа су ішкен жерлер енді осы егін жинау маусымында толықтай жиналатын болады. 630 гектар жер мына текущий жоңышқа дейміз бізде биыл. Биыл егілген жоңышқалардың алғашқы бір суғарылды, қалған жаңағы су беру маусымының аяқталуына орай суғарылмады. Бұның бірден бір себебі жаңа жоғарыда атап өттім. Ер 5-6 каналына жөндеу ағымдағы толық күрделі жөндеу жұмыстары жүргізу салдарынан бір ай бізде су апрель айында берілу керек болатын болса майдың 5-іне берілді. Сол себептен бізде жаңа суғарылмай қалды. Басқа жерге егілген жоңышқалардың есебінен жаңа өткен жолы аудан әкімшілігінде үлкен мәжіліс болған. Сол мәжілісте жаңа өзімізден шыққан жаңа жоңышқа өнімі, жүгері өнімдерін ауылға беру мәселесі, ауылға сату мәселесі қарастырылған. Қазір енді үйіргелік жерлердің бәрі толықтай мынау бізде жантау өнімі дейміз, жаңа табиғи шөптермен жиналды. Енді мынау ауыл округіне қарасты 9 мал қорамыз бар, ауыл сыртында орналасқан. Олар да толықтай жаңағы жантақ өнімдерімен және жоңышқаларын алып жинап бүгінгі таңда қыс мезгіліне дайын. 2020 жылдың аяғында бастау алған, осында мәдениет үйі 50 жылдар салынған мәдениет үйі әбден ескірген болатын, төбесінен су өтетін болатын. Былтырғы жылдың аяғында 20 миллионға жуық қаржы қарап шатыры толықтай ауыстырылды. Биылғы жылы тағы да сессияда қаржы қаралып 93 миллиондай. Мәдениет үйіне толықтай күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Бөген ауыл округінде суармалы егістік, көл асты жері, жайылымдық жер, орман шаруашылығы дамыған. 4187 гектарлық суармалы жерге мақта, жүгері, көкөніс дақылдары егіліп, бүгінде өнім алынуда. Ауыл шаруашылығында жалпы бүгінде суармалы жердің көлемі 4187 гектар, жайылымдық жеріміз 6231 гектар. Мына 686 гектар ортақ жайылымымыз бар. Көл асты жері бар 6500 гектар. Орман шаруашылығының жері бар 1100 гектар. Жалпы биыл 4187 гектар суармалы жердің бәріне дақылдар егілді. Толық ағын сумен мына бізде 5 каналымыз бар. Сол 5 канал арқылы ТМК арнасынан су ішеді барлығы. Ол 5 каналдың біреуі ЛБК каналы, осы аудандық ЛБК каналы Трансу мекемесінде. R1, R1 каналы ол аудандық ауыл шаруашылық мекемесінің меншігінде, қалған 3 канал жеке меншікте. Қазіргі таңда ауылда R2, R3, R4 каналдар жеке меншікте. Жалпы 364 шаруа қожалық бар. Сол 4186 гектар жер 364 шаруашылыққа бөлінеді. 1150 гектар мақта дақылы егілген, оның ішінде 901 гектар жүгері дақылы егілді, 1231 гектар жоңышқа дақылы егілді. Жүгері енді орылып басталып жатыр қазіргі таңда. Жоңышқаны өздеріңіз білесіздер, ол 3 рет 4 рет орылады біздің ауылдағы жоңышқалар. Қазіргі уақытта нақты 3-ші орын орып жатыр. Мақта дақылы қазан айында жинала бастайды. Сол жергілікті мақта қабылдау пункттеріне өткізіледі. Нақты су ішпей қалды деген бізде биыл болған жоқ ондай мәселе. Бірақ дегенде мынау судың тапшылығы сезілді. Мынау суды үнемдеп пайдаланатын жаңбырлатып суғару, жаңағы тамшылатып суғару сол жүйесіне көшу бойынша, сол жүйені ендіру бойынша қазір шаруалармен жұмыстар жасап жатырмыз. Мұнда суармалы жердің мәселесі жолға қойылғанымен ауыз судың әлегі толық шешілмей келеді екен. Желтоқсан айына дейін жалғасады деген құбыр тарту жұмыстары аяқталып, су маусымда келіп, халық бүркін аспанға лақтырып еді. Алайда қуаныштары көпке созылмапты. Мердігер мекеменің салғырттығы салдарынан қазір қайта жөндеу жұмыстары жүруде. Бірнеше күннің ішінде таза су беріледі дейді. Кемер ауылындағы мәселе бойынша ауыз су мәселесі құрылысы 20-шы жылы басталған болатын. Барыс строй 2030 жауапкершілік шектеулі серіктестігі 137 миллион 543 мың теңгеге
отқан болады. Аяқталу мерзімі 21 жылдың 99 айында болатын. Олар тезірек жұмыстарын аяқталуына байланысты. 9 маусым салтанат түрде ашылған болатын. Алайда жұмысшы топтың анықтаған кемшіліктеріне байланысты. Фильтрінің дұрыс жұмыс істемеуі, сол неге қойылған, резервуға қойылған фильтрдің дұрыс жұмыс істемеуі, сосын нақты мына тұрғын үйлердің жағы суағарларын дайын болмауы, құдықтарының дұрыс жұмыс істемеуіне байланысты осы уақытқа шейін қабылдауына жүргізген мына ЖКХ мекемесі аудандық. Енді қазіргі таңда тазасу, осы аудандық тазасу мекемесіне өткізу жұмыстарын жүргізіп жатыр. 120 тонналық жаңағы резервуарлар бар, соны толтырып, содан кейін барып, бүгін ертең халыққа суды толық таратамыз деп жоспарлап отыр. Арайлым Әпсағат, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ, қоғамдық телеарнасы.